Елден келген екі жаңалық. Бастайтын Авиценна. Ауыл жаңалығы. Өмірінде бірінші рет кальянды көрген бір атамыз, ойбой, мынау не деген сүйкімді құмған деп айтады дейді. Екінші. Оңтүстік жаңалығы. Түркістан қаласында тайқазан 250 мың теңгесімен ұрланыпты. Тапқан адамға сүйіншіміз бар, 15 мың теңге. Назар аудар, Орал. Кеше бір шенеунік ағамыз ойын автоматтарына тыйым саламын деп жүріп, тыйым салып жіберіпті. Екінші. Бастығына шамадан жағымпазданып кеткен көмекшісі өзінің 5 баласының да атын Нұрлан Айдарұлы деп қойып қойыпты. Демеушіміз болашақ. Кеше бір сыпайы тәрбиелі келін бірінші рет пойызға мініп бәріне төсек салып жүр дейді. Екінші. Кеше бір жігіт әскерде жүріп анасына хат жазыпты. Анасы әкесіне жазыпты. Әкесі атасына жазыпты. Атасы немересіне жазыпты. Кемпірі немересіне жазыпты. Мұның бәрі неге бір-біріне жаза береді деп хаттасып қараса, 7 адамға тарап бақытты боласың деп жазып қойыпты. Ақтөбе. Жамал әженің тойға карьера алдындағы салмағы 60 келі, ал тойдан шыққан кездегі салмағы 70 келі. Сұрақ, Жамал әжеде неше немере бар? Екінші. Кеше мысықтың 7 жаны бар деген мақалдың өтірік екенін трактор дәлелдеді. Қайтып келіп қайтадан дәлелдеді. Барыстар Ақтау. Ең бірінші Маңғыстаудан келген жаңалық. Кеше бір бет ашатын асаба ағамыз келіннің бетін ашыпты. Келіннің бетіне біз жақсылық деп жазып қойыпты. Енді шынайы өмірдегі жаңалық. Тұсауы дұрыс кесілген ғашықтар бір-біріне сүрінбей қосылады екен. Алматы. Әлем жаңалықтары. Қытай тұрғындары Mail.ru-ға наразылық танытуда. Олардың айтуынша, оларға логин мен пароль жетіспеуде. Екінші. Қазақстан жаңалықтары. Айс-ти шыққаннан кейін қазақтарда жаңа ауыз ти деген шай шығыпты. Ауыз тиден ауыз ти. Атырау. Орман жаңалықтары. Көзіне теріскен шыққан бір жылан құйрығына қызыл жіп байлап қойыпты. Екінші. ҰБТ жаңалықтары. ҰБТ-ның уақытында ұялы телефондар ыңғайсыз жерге тығылып қалады екен. Қай командалармен қош айтысамыз? 2 нөмірді көрсетсеңіз. Авиценна және Әдемі. Екінші айналым, әзіл шумақтар. Орал. Атасы немереге бей дейді. Немерем киіміңді ки дейді. Атасы қанша рет жалынса да немересі киімін кимейді дейді. Демеушіміз болашақ. Қара бауыр үйректі, костюм-шотпен сүйрепті, үйрек оған өлмепті, ламбадаға билепті. Барыстар Ақтау. Ауылдан келген әжеміз түнгі клубқа барыпты. Бір кесе шұбат берші деп барменге айқай салыпты. Болмағасын шұбатса Ред Булл ішіп алыпты. Ортада биді айырып картоп жарыпты. Алматы. Құртақандай арыстан, келе жатыр алыстан. Құртақандай дегенім себебі ол батыстан. Атырау. 7 алтын, 1 күміс, 5 кола. Спрайт, Фанта, Кока-Кола. Бойы ұзындар жасасын, жарайсың Ольга Рыпакова. Қош айтсам. Қазақ ұлттық университеті. Үшінші айналым, жаңылтпаш. Малаев той алыпты, той алып, молайыпты. Досаев тост айтыпты, тост айтып, бос қайтыпты. Демеушіміз болашақ. Екі түрлі адам, екі түрлі киініп, бір түрлі киінген бір түрлі адамға екі түрлі сөз айтып, бір түрлі адамның екі түрлі қалтасына екі түрлі пара салып жіберіпті. Ақтау. Егіз лебіз, сегіз семіз, сегіз лебіз, егіз семіз, күлмесеңіз, оған негіз Каспий теңіз. Атырау. Шыбыш, қыбыш, үш бұрыш, үш бұрышта, үш құрыш, төрт бұрышта, төрт құрыш, құралайдың фигурасы төрт бұрыш. Қай командамен қош айтсам? Орал. Мақал мәтел, екі мақал мәтелден демеушіміз болашақ. Атаңның баласы болма, мамаңның баласы бол, сол ғой туған. Екінші. Алыстан арбалағанша проводниктен бері жібер. Ақтау. Мақтаған қыз тойда биді айырып жүр. Екінші. Көршің соқыр болса, үйін тонап кет. Атырау. Сасқан ерек Майкл Джексон. Білім инемен құдыққа ұқсамайды. Қай команданы қош айтсам? Барыстар, Ақтау. Ал енді екі әзілден демеушіміз болашақ. Ойынның алдында мамам звондады. Қайтса үйге КВН саған нан бере ма деп ұрысты. КВН нан бермесе Марат өйтіп быттиып отыра ма? Екінші. Фонтанның не екенін білмейтін ауылдан келген қыз аға анда труба жарылып жатыр деп айтады дейді. Жерік. Жұмыртқа көтере алмай жүрген бір тауық дүкеннен 4 жұмыртқа асырап алыпты. Екінші. 4 түлік малға шөп сатамыз, стакан 4,5-нан. Қай команда жеңімпаз? Жеңімпаз.